Семей орманы резерватына 10 заманауи техника сатып алынады. Бұл туралы экология және табиғи ресурстар министрі Абай облысына сапары кезінде айтты. Министр резерваттың өрт қаупы жоғары кезеңге дайындығын көрді. Семей орманы аумағында жаңа техниканың көмегімен өртенген ағаштар кесіліп, әзірленіп жатыр. Биыл орман шаруашылығына техника алу үшін бюджеттен 40 миллиард бөлінеді. 63 гектар тұрғой ағашымыз, 6 миллион километр ағаш тұр. Соны тазалау жұмыстар жалпы барысын көріп шықтық. Бүгінгі 29 бригада жасап атыр, 30 мыңдай ағаш әзірленді. Үлкен бір ірі компания кірген екен, соның жұмысын көріп, бүгінгі мына өмірде біздің орманшылар көрмеген харвестермен, форварлармен жұмыс жасап отқанын көрдік. Күніне 170-180 километр ағаш әзірлеп отыр екен. Ол енді тіптен бізге ол бір таңғаларлық ғажайып жағдай.